Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Мейрамгүл. Бүгін сіздермен менің отбасымның, әсіресе менің енемнің сүйіп жейтін торты, Наполеон тортының рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, менің каналыма міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл торттың ерекшелігі өте аз ингредиенттерден жасалады. Ең басты ингредиентіміз бұл бізде дайын қатпарлы қамыр. Қазір 21 ғасыр болғандықтан барлық осындай өнімдерді дайын күйінде дүкеннен сатып алсаңыздар болады. Мен де осылай қамырын дүкеннен сатып алдым. Бірақ егер де сізде қолыңыз бос, уақытыңыз көп болса, қамырды үйден де дайындасаңыздар болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, мен қамырды осылай екі бөлікке бөліп дөңгелетіп жатырмын. Осы дайын қамырдан менде 12 корж шығады. Енді корждарымызды дайындаймыз. Ол үшін осылай әрбір бөлігін ұн сеуіп, оқтаудың көмегімен дөңгелек формада жайып шығамыз. Қамырымызды өте жұқа қылып илейміз. 1 немесе 2 миллиметр болуы қажет. Осы дайын қамырымызды шанышқының көмегімен осылай тесіп шығамыз. Осы кезде духовкамызды қосып қоямыз. Алдын ала қыздырып алуымыз қажет. 210 градусқа қыздырып қоясыздар. Осылай дайын қамырымызды пергаменттің үстіне қойып, жаңа айтқанымдай 210 градуста 5-6 минут пісіріп аламыз. Коржымыз дайын болды. Енді осылай тарелканың көмегімен дөңгелек пішін қылып кесіп аламыз. Шеттерін алып қоямыз. Ол бізге тортымызды әсемдеуге қажет болады. Корждарымыздың барлығы дайын болды. Жаңа видеода көрсетілгендей етіп пісіріп, дөңгелек формада кесіп алып, алдын ала дайындап аласыздар. Енді кремімізді жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге бөлме температурасында тұрған сары май қажет. Сары майдың майлылығы өте жоғары болуы керек. Бұл кремге маргарин немесе спред деген майлар жарамайды. Өте жақсы, сапалы май мен сгущенка алғандарыңыз дұрыс. Осы екі ингредиентті қосып, венчиктің көмегімен бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай осындай нәзік бір келкі массадағы креміміз дайын болды. Енді тортымызды жинауға кірісеміз. Осылай формамыздың астына кішкене крем жағып, бірінші коржымызды орналастырамыз. Торт жинауды енді барлық хозяйка білет деген ойдамын. Коржды қоямыз, үстіне крем жағамыз, қайтадан корж, қайтадан крем. Солай толық корж бен крем біткенше тортымызды жинаймыз. Мен осылай тортымды әсемдеп дайындай берейін. Осы орайда сізге бір қызықты оқиға айтқым келіп тұр. Мен негізі торт пісіргенді, выпечка жасағанды өте жақсы көремін. Оған деген махаббатымды жолдасым ашты десем болады. Жүріп жүрген кезде туған күні болған бір күні. Сол кезде ауылға кетіп қалды. Сосын ауылдан келгенде маған айтады: мен деген ауылда өте күшті торт жедім. Енді сен ондай тортты пісіре алмайсың деп айтады ғой маған. Мен айтам: неге пісіре алмаймын? Пісіре аламын деп. Сол кезде опипай хит болып жатыр, бірінші рет шығып жатқан кезі ғой. Сол торттың ингредиенттерін әкеліп беріп жасап берем дедім. Сосын сол торттың ингредиенттерін әкеліп беріп жасап берген тұғым. Сосын өте күшті болып шықты деп довольны болып қалып. Содан солай басталып кетті мен махаббатым. Бір мотивация болғаны, сен оны жасай алмайсың деген сөз ғой. Содан мен саған көрсетем қалай жасай алмайтынымды деп. Содан қазір торт жасаудың хас шебері болдым десем болады. Торттарды өте керемет жасаймын. Неше түрлі мастер-класс, әртүрлі рецепттерді сатып алғанмын. Солардан да үйренгенім өте көп. Алла бұйырса, олармен де бөлісе жатармын. Енді мана қалған обрезкаларды осылай үгітіп алып, тортымызды әсемдейміз.
Негізінде в идеале Наполеон тортына заварной крем дайындайды. Бірақ маған именно осындай креммен жасаған ұнайды. Сондықтан кремді өзіңіз қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Негізі в идеале Наполеонға заварной кремді көп қолданады. Бірақ маған осы май мен сгущенкамен жасалған крем өте қатты ұнайды. Себебі заварной немесе басқа да креммен Наполеон мокрый, пропитанный болып шығады. Ал осындай креммен он более хрустящий, корждары да қытырлақ болып тұрады. Сондықтан именно осындай қытырлақ Наполеон жегілеріңіз келсе, онда именно осындай кремді жасауға кеңес беремін. Әдемілеп түсірем деп ойладым разрезін, бірақ торттың қалғаны осы. В разрезе осындай болып шығады. Өте дәмді, жасап көруге кеңес беремін. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Мейрамгүл ас болсын.